менің көзқарасым бойынша мөлдір мені ести алатын болса, бұл мөлдірдің басында болып жатқан дүние, бұған дейін де мөлдірді тастап кеткен. Бұған дейін де мөлдірді осындай сезімге ұшырауына себепші болған жандар бар. Мүмкін оны балабақшада әкесі уақытында алмай кетті ме екен. Мүмкін әжесі мен атасының қолында жүргенде ата-анасы алып кетем деп алмай кетті ме екен. Яғни болмаса мектепте жүрген кезде өзін тастанды сезінді ме екен. Әйтеуір бұл балалық кездегі программа, сол кездегі балалық кездегі программа ойнап тұр. Біз осыны мәнін түсінуіміз керек. Біз бәріміз қазір бір жақты айыптап жатыр ғой. ТикТокта қазір барлығы Тұрсынбектің өзін айыптап жатыр. Ал мен нейтралды қарайтын болсам, анаған да жақ емеспін, мынаған да жақ емеспін. Жай ғана нейтралды қарайтын болсам, не үшін бұл жағдай болып жатыр дегенде, мөлдірдің өзімен терапия жасайтын болсам, мөлдірден сұрар едім мен. Сен дәл осындай күйге соңғы рет қашан ұшырадың? Қашан дәл осындай сенде күй болды? Дәл осындай сенің жылайтындай, өзіңді тастанды сезінетіндей, өзіңді сондай әлсіз, керексіз, жаңағы сондай тастанды сезінетін сезім қашан болды дегенде, әлбетте мөлдірдің бейсанасы айтып береді. Мен мына жасымда мен өзімді тастанды сезінгенмін деп. Өйткені мен әлембай мыңдаған адамға терапия жасап жүргенмен дәл осындай сезімдерден өткен адамдарды білем. Мысалы, мен енді дәл қазір есіме түсіп тұрғаны, әкесі, анасы жайлаудағы әже атасының жанына тастап кеткен, біз сені сосын алып кетеміз деп, ол баланы, ол қыз бала болады маған звондаған, әйел кісі, алып кетпегеннің салдарынан кішкентай кезінде алып кетемін деп ол шығады далаға, әке шешесін күтеді, келмейді, түнімен жылап ұйықтайды. Өзінің әжесі анасындай болмайды, атасындай, әкесіндей махаббат бере алмайды, бола алмайды. Осындай жағдайда өскен бала өскен кезде неге мен жолдасым үшін қорқа беремін? Неге мені ай жоқ, шай жоқ тастап кете береді? Тастап кете береді деген менде неге қорқыныш бар деп, сондай терапияда маған қыз келген болатын. Сонда біз оның бейсанасына кіріп сұрадық. Бейсана саналы түрде міне мен көріп тұрмын, мынау дәптер, мынау телефон, мынау стакан, мен саналы түрде көрем, саналы түрде мен не істейтінімді білемін. Ал бейсана деген бар, бейсана сізге бағынбайды, ол автоматом жүреді. Ішіңізде қандай программа бар, сол программаға сәйкес болатын оқиғалар. Мысалы, сіз бір нәрседен қорқа бересіз, бірақ өзіңіз білмейсіз, бір үрей бар, селк етіп оянасыз, қорқып, бір қақса, есік қақса оянасыз, звонокты баста оянасыз, түннің ортасында сағат 9-10-дарда телефон шырылдаса дір ете қаласыз. Неге үрей бар? Бейсанаңыз қорқып тұр. Бейсанадан сұрағанда барып, бұл үрей сенде қайдан? Бұл қорқыныш сенде қашан, қай жасыңда, қай уақытта, қай мезгілде? Соны тапқаннан кейін барып адамда үрей қорқынышы бәсеңси бастайды, төмен түсе бастайды. Кішкене адам түпкі тамырын тапқаннан кейін өзіне өзі келеді, жеңілдік сезінеді. Тура сондай қазір мөлдірдің жағдайында басында да болып жатқан дүние тура осындай. Мөлдір дәл қазір ғана өзін тастанды сезініп жатқан жоқ. Тұрсынбек оған көрсетіп жатыр, сенің бойыңда тастанды сезінетін сезім бар, жертва состояниесі сезім бар. Сол сезімді мен сенен оятып тұрмын деп көрсетіп жатыр да. Мөлдір өзімен психологқа барып, психотерапевтке барып жұмыс жасау керек. Не үшін мен осылай сезініп жатырмын? Және бұндай болуыма мені қандай себеп? Бұл сұрайтын бір себеп. Екінші үлкен мен мөлдірден көріп тұрған блогым, көре алып тұрған блогым, халықтан қорғаныс іздеп тұр. Қорғанды халықтан іздеп тұр. Яғни мынандай көзге көрінбейтін қанат болады адамдарда, мынандай қанат, балапан болады ғой, құстар өзінің қанатымен былай балапан қорғап алады ғой. Тура сол қанатты, мейірім қанатын, махаббат қанатын ол негізі өзіне жақын адамдарынан алу керек еді бала кезде. Сол қалыпты берілмегеннен кейін, тұрақты уақытында берілмегеннен кейін ол халықтан сол махаббат алғысы келіп тұр.
мысалы иә біреу жазады, иә мөлдір сен түсінемін, сенмен қоса мен жыладым деп жазады біреуі. Біреу айтады мен сені қолдаймын деп жазады. Біреуі тура мөлдірдің көзқарасына мөлдір жаққа шыққан кезде мөлдір не істейді, кішкене рахаттанады. Мен мына сол сөзге, сол қолдауға рахаттанады. Бұл бейсаналы болып жатқан процесс. Негізі үлкендер өте дұрыс айтады, бұл әулеттің ішінде шешілу керек нәрселер ғой, бұлар тысқа шығармау керек. Екінші жағдай, менің көре алып тұрған жағдайым, бұл жастар бәрібір де алдыңғы буын ағаларды, сахнадағы кісілерді авторитет көреді. Авторитет көріп жүрген кісілердің өзі былай істеп жүрсе, мен үшін не тәйірі, мен үшін дым емес қой, мен де бұлай жасай аламын, мен де бұлай істей саламын деген жастар не істейді, сондай шешім шығарып кетеді. Бұл қоғамға үлкен өте зиян, бұндай дүниелердің сыртқа шығып тұруы. Өте көп әншілерді, болмаса сахнада жүрген, жалпы өнерде жүрген көп кісілерді білеміз. Иә, өз ішінара, өз семьясымен, өз отбасымен шешіп жатқан, ешкімге айтпай, өзара келісіп жатқан, екі жақты болса екі жақты болатын, бір жақты болса бір жақты болатын, өзара шешіп жатқан кісілерді өте көп білеміз. Бірақ халықтың алдында ақталудың қажеті жоқ. Өйткені артындағы моральды түсіну керек. Менен үлгі алатын, біздің отбасыдан болмаса, мысалы бір кісі жазады кеше, менің әкем пір тұтатын еді сол Тұрсынбекті. Тұрсынбек десе өлетін еді, Тұрсынбектің бүткіл шығармаларын жақсы көретін еді, енді ол кісінің көзқарасы өзгеріп кетті дейді. Көрдіңіз бе? Мұқағали Мақатаев та айтады. Мұқағали Мақатаевтың өзі де айтқан ғой, менің жеке өмірімді не қыласыңдар, не қыласың деді, былай қазақ қарапайым тілмен жеткізгенде, менің жеке өмірім сіздерге несімен қызық, менің ақындығым, менің өлеңім арқылы сіздің жүрегіңізді аша алғаным, жеткізе алғаным, сіздің махаббатыңызды оята алғаным, жеткізе алмай жүрген сөзіңізді өлең арқылы жеткізе алған менің мынау өнерім маңызды болса, сіз үшін сол керек болса болды емес па? Менің жеке өмірімнің сізге қандай әсері бар деп Мұқағали Мақатаевтың да өзі айтып кеткен осы. Мен енді қарапайым былай түсіндірме тілмен жеткізіп отырмын, негізі өлең мағынасында айтып кеткен. Және мынандай қисса бар, қыздар, мынандай қисса бар. Білесіз, тура осылай Тұрсынбекті қалай ілмегіне іліп алғандай, оны дьявол деп айтады. Дьявол беседы с Богом кітабында. Дьявол былай жасайды Алла тағала, мен сенің адамыңды азғырамын дейді, маған мансап бер дейді. Алла тағала айтады, мансапты ала бер дейді, мансапқа менің ілінбейтіндей менің адамдарым бар дейді. Жоқ, ол маған аздық етеді дейді. Сен маған дейді атақ абырой бер дейді. Мен атақ абырой арқылы адамдарды аздырып жолдан тайдырам дейді. Ала бер, атақ абыройға ілінбейтін де адамдар бар. Атақ абырой үшін жұлмаламайтын, артынан тартыламайтын, ізінен қумайтын адам, атақ абырой үшін бірін жұлмайтын да адамдар, менің пенделерім бар, ала бер дейді. Бірақ Ібліс айтады, бұл да аздық етеді маған, алтын жауқат, гүр жауһар тастарды маған бер. Адамдар сол дірілдесін алтын көргенде, бриллиант алтындарға дірілдесін адамдардың мен нәпсісін солай өзіме баурап алам, назарын саған салмаймын, өзіме қарай бұрам дейді. Алла тағала айтады, ала бер дейді, гүл жауһар тастарды ала бер дейді. Менің гүл жауһар тастарыма да жаңағы берілмейтін пенделерім бар, адамдарым бар дейді. Маған ас ауқатты бер дейді. Ас ауқатқа нәпсін ас ауқат табу үшін, мына баламның асын қалай табамын, мына өзімнің әдемі тамақтану үшін, әдемі ресторанда қалай отыру үшін, әдемі шетелдік бір ресторандарда отырып селфи түсіріп көрсетіп мақтан дәлелдеу үшін мен осындай мақсатта мен адамдарды азғырам дейді. Алла тағала айтады, ала бер дейді, ас ауқатты да ала бер. Сонда жаңағы дьявол айтады, енді дәкең дейінші, дәкең айтады, маған осы дүниелердің барлығын бердің ғой, енді маған осының барлығын іліп алып кететін керемет бір дүниені бер дейді. Оған менің айызым қанаттай сондай бір керемет дүние бер дейді. Бұны неге Іблис сұрап отыр?
себебі ібіліс о баста періште болған. Пәленбай миллиард жыл оған құлшылық еткен, аллаға зікір еткен, соның мақсатынан сұрап отыр. Егер де сен, дейді, алла тағала айтады, сен маған бұл дүниелерді бермесең, дейді, сенің алла деген атыңа сын келеді. Сен адамның ақысын жемейсің ғой. Жалпы сен ешкімнің ақысын жемейсің ғой. Сен менің ақымды жеме. Мен саған пәленбай жылдан бері не істегенмін, дейді, құлшылық еткенмін. Соның ақысы ретінде сен маған, дейді, сен соның ақысы ретінде сен маған осы дүниелерді бер, дейді. Алла тағала бәрін тізіп тұр, береді, береді. Бірақ айтады, менің бұл дүниелерге, бұл сен айтқан алып жатқан дүниелерге ілінбейтін де пенделерім бар, дейді. Жоқ, жоқ, тұра тұр, дейді. Маған осылардың бәрін алып кететін, мен таңғалайтын керемет дүние берді. Сосын алла тағала әдемі сұлу қызды шығарады. Шашы сондай керемет, көздері оймақтай, еріндері шиедей, қастары қиылған, белі сондай, енді қазіргі тілмен айтқанда 90-60-90 әдемі бір қыз шығарады. Сол кезде сәлеметсіз ме, сәлеметсіз ме? Болады, Нұргүл ханым, қазір айтамын. Сол кезде ібіліс айтады, алла тағала тура таптың ғой, маған не керек екен, дейді. Мен, дейді, осы сұлулар арқылы, сұлулық арқылы мен сенің саған берілген пендеңді бәрібір іліп алам, дейді ғой. Сонда айтады, алла тағала айтады, мен қанша сұлу көрсе де ілінбейтін, нәпсісін тежей алатын менің пенделерім бар, дейді. Енді олар кімдер дейсің? Олар кімдер? Рахмет. Олар кімдер? Олар дүниеден өткен Бейсен болмыс ағамыз, Өзбекәлі Жәнібек ағамыз, қыз қырқынның ортасында жүр, өнерлі қыздардың, ән айтатын биші қыздардың ортасында жүріп, қыздарға қыр салмаған, көз салмаған, қырын салмаған аға болған. Сол уақыттардағы қыздар айтқан, Өзбекәлі Жәнібек біздің екінші әкеміз секілді, біз оның жанында қорған сезінеміз. Біз оның жанында сондай білеміз, ешкім бізді тиіспейтінін, білеміз, Өзбекәлі Жәнібек ағамыз бізді ешкімге сатып бермейтінін сырттай. Мысалы, бар ғой театрларда, менің андай досым келіп еді, бір шәугім шай ішіп бермейсің ба деп намек тастап тұрады да, қарамағындағы қыз болсын, жұмыскері болсын, кім болсын, соның барлығын астына жығып беретін ады бар ғой, бастықтар. Бар, әлеуметтік желіге де солар жария болып шығып жатыр ғой, кейінгілер. Яғни сондай қыздар өздерін олай сезінбейтін, Өзбекәлі Жәнібектің ағаның жанында өздерін әке сезінетін, әкеміз деп сезінетін, қорған болатын, балапанын қанатының астына қорғап жүре алатындай, сондай қорған болатын. Сондай әдемі сұлу қыздардың арасында жүріп те Өзбекәлі Жәнібек ағамыз қыр салмаған, көзінің қырын салмаған. Және кеше Бейсен болмыс ағамыз, ол да қайтыс болды, жаны жәннатта болсын. Ол кісі де журналистика саласында керемет жұмыс жасаған, және айналасында керемет сұлу қыздар болған. Бейсен болмыс ағамыз керісінше сол сұлу қыздарды, менің осындай бір тамаша інім бар еді, сені таныстырсам қалай болады, екеулерің отбасын құрып кетсеңдер бола ма деп үнемі жастардың басын қосып отырған, өз нәпсісіне емес. Бейсен Құранбек ағамыз жаны жәннатта болсын, өзінің нәпсісіне емес, өзім бірінші сені көріп алайын, сосын барып мен досыма сені таныстырайын, болмаса мен сені інімен таныстырайын деген емес. Мен сен сондай әйбат жақсы, сондай қыз екенсің, мен сені ініммен таныстырсам бола, мен сені бауырыммен таныстырсам бола ма, мен сені бір жолдасымен таныстырсам бола ма, отбасы болып кетсеңдер екен, шіркін-ай деп екеуінің арасында сондай мейірім махаббатты ұластыра білген. Және Бейсен болмыс Құранбек ағамыз өте көп жастарды қосқан, ол кітабында жазады, енді оны кітабында оқып аласыздар. Тура солай, нәпсіге ие бола білгенде ғана, Алланың, енді Алла үшін бәрі керемет деңгейде ғой, бірақ Алла тағаланың өзі соның ішінде ең самы дегендердің ішінде жаңағы жоғарғыдағы айтқан дүниелерге ілінбейтіндер. Ал кешегі Тұрсынбек ағамыз, енді ағам бола ма маған білмеймін, ілініп кетуі, яғни барлық еңбегі,
істеген іс-әрекеті, жұмысы, абыройы, атағының барлығын бір ілмекке іле кетті болды. Бағана кітаптағы қиссада айтқандай, ібіліс айтты ғой, уәде берді ғой, маған мансапқа ілінбеген, ас ауқатқа ілінбеген, гүл жауһар алтындарға, бриллианттарға, сондай жұмыстарға, керемет байлыққа ілінбеген адамды ең соңында бір нәрсемен ілін деген. Ол қызды көрсе тұра алмайды, мынандай сұлуды көрсе тұра алмайтындай етіп мен алып кетемін деген. Және сөйтіп не істеді? Алдап арбады. Естеріңізде болсын, араларыңызда ер азаматтар болған отырған болса, яғни алла тағала солай көрсетеді. Иә, сіздің отбасыңыз бар, иә, сіздің жұмысыңыз бар, сіздің иә керемет семьяңыз бар, иә, бірақ сіздің жұмысыңызда қарамағыңызда мүмкін бір әдемі келіншек, сіздің көзқарасыңыз бойынша бір керемет сұлу, ерекше, сондай бір сіз ойлағандай бір сондай болып көрінуі мүмкін. Бұның барлығы эгоның, нәпсінің арбауы. Қалай болар екен анаған бір қиылсаң, қалай болар екен анау коллективный бір нелер болады ғой, тойлар болады, иә, отырыстар, сол отырыста бір көзің қиығын салсаң, қалай болады, бір биге шақырсаң, бір кішкене повод берсең, қалай болады деген, бұның барлығының шырмауын жасап тұрған дәкеңнің өзі уәде берген алла тағалаға, мен алмай қоймаймын деп, саған шын берілетін пендеңді осы жерде біз сайысқа түсеміз деп. Алла тағала мен дәкең екеуі сайыста. Кім менің ілінеді, не ілінбейді. Кім менің ілмегіме не ілінеді, не ілінбейді. Я байлықты бол демеймін, бар болсын. Нормативті өзінің нормасынан, шамадан тыс емес, өзіңе жеткілікті. Өйткені атанікі балаға бәрі мал болмайды. Бала өзінің малын өзі табу керек. Сізге өзіңізге жететіндей жеткілікті, өміріңіздің соңына дейін адамдарға және өзіңіз үшін пайда бере алатындай байлықты алып қайту керек болса, иә, сол нормативті. Бірақ сіздің байлығыңыз ойламаңыз, балаға мұра қалдырам деп, ешқашанда сіздікі балаға мұра болып қалмайды. Өйткені неге? Баланың өз келгендегі таңдауы басқа, миссиясы басқа. Мүмкін бала ол сіз ойлағандай бір креслода емес, мүмкін ол сварщик болғанды ұнататын шығар, мүмкін ол машина жөндегенді ұнататын шығар, машина құрастырғанды ұнататын шығар, мүмкін ол жай ғана машинаны жуғанды ұнататын шығар, мүмкін жай ғана бір кіші бір бизнесте халықпен жұмыс жасаған ұнататын шығар. Бірақ мен мынандай болғанмын, сен неге менің ізімнен қумайсың, сен неге мынандай болмайсың деу әбестік. Және мен мұғалім, ұстаз болғанмын, менің балаларым да ұстаз болу деген ол әбестік. Мен дәрігер болғанмын, менің балаларым да дәрігер болады деген ол әбестік. Морган Скоттбектің кітабында анық жазылған. Кез келген адам, тұлға, сіздің үйіңізден сварщик те шығуы мүмкін, сіздің үйіңізден дворник те шығуы мүмкін, сіздің балаларыңыздың ішінен бір камазист те шығуы мүмкін, тракторист те шығуы мүмкін. Керемет сондай бір білмеймін, сіз үшін қандай жұмысты сіз пір тұтпайсыз, сондай дәнекерлеуші шығуы мүмкін. Иә, ол оның таңдауы. Ол солай проявляться етеді әлемге, ол өзін солай ашады, солай өз болмысын көрсете алады. Мысалы, сіз дәнекер жасайтын, сондай темір терсекпен сондай жасайтын балаңыз бар болуы мүмкін. Кішкентайынан құрастырады, жалғайды, құрайды, сондай байлайды, сондай балаңыз болуы мүмкін. Бірақ сіз оның тағдырына балта шауып, сен дәрігер боласың, міндетті дәрігер болуың керек деп оны дәрігерлікке тығып жіберсеңіз, болмаса жаңағы оқуға қарай қинап манипуляция жасап, дәрігер болмасаң, мен саған оқуыңды оқытпаймын, дәрігер болмасаң, мен саған ақша бермеймін, дәрігер болмасаң бүйтпеймін деп қорқыту, үркітумен манипуляция жасап, балаңызды дәрігерлікке салып жіберген болсаңыз, яғни басқа маманға, онда бала, иә, сіз үшін дәрігерлікті оқып бітіруі мүмкін, бірақ ол өскеннен кейін ол мамандықты махаббатпен істемейді, мейіріммен істемейді, жай ғана ақша, айлық табысы үшін ғана істейді. Ол өзін таныма ашпаған бала болып саналады, өзін таппаған бала болып саналады, адасқан бала болып саналады, адасқан жан болып саналады. Сол үшін біз балаларды кішкентайынан өзі суға бейім ба,
суға бересіз. Күреске бейім ба, күреске бересіз. Әнге бейім ба, әнге бересіз. Домбыраға бейім ба, домбыраға бересіз. Суретке бейім ба, суретке бересіз. Тігінге бейім ба, тігінге бересіз. Жаңағы торт, пекарный дейді ғой, пісіруге бейім ба, бала үйде сондай бейім ба, ұл болсын қыз болсын, иә бересіз. Сен бұл ұлсың ғой, бұл қыздың жұмысы деп айтуға қақымыз жоқ. Өйткені ол сол арқылы проявляться етеді, сол болмысы арқылы әлемге паш етеді өзін. Әлемге кірген бала, сол арқылы келген бала. Жай ғана сізді ата ана ретінде таңдап келді. Осы кісі менің ата анам болады. Бұл кісілер менің болмыс ретінде ашуыма себепкер адамдар. Менің басқа адамдарға, өзіме, өзгеге пайда беруіме себепкер жандар осы кісілер болады. Мені оқытатын осылар, маған жол сілтейтін осылар, маған жолға салатын осы кісілер деп баланың рухы ата ананың рухын таңдап келеді. Мына кісі менің ата анам болады деп тура солай тастап кететін кісілерді де таңдап келеді. Мына кісіге барамын, мейірім, махаббат дегенді, ол мені жетімханаға тастап кетеді, жетімдер үйіне тастап кетеді, бірақ 20 жылдан кейін оралып, оның бойындағы махаббат, мейірім деген оятуға келетін мен боламын деп тура солай да тастап кететін рухтар бар. Яғни бала бізді таңдап келеді, біз баланы таңдамаймыз. Баланы бізді таңдап келетін болса, онда біз қиянат жасауға қақымыз жоқ. Бала егер домбыра үйренем десе, өлтіріл, қайдан тап, одан тап, домбыраға беруге тиістісің. Егер бала мама ән айтқым келеді, әнші болғым келеді десе, өлтіріл, қайдан тап, одан тап, караокеге апар, болмаса үйден өлең шығаратын караоке жасап қой, сен өлең айтқызуға тиістісің, және оған кедергі жасамауға тиістісің. Сен егер де балаң суретке бейім болса, миға сыймайтын суреттерді салса, мысалы, кітаптың атын ұмытып тұрмын, мынандай биік тауға ұқсайтын бір кітапты салып берген оқушы ата анасына мынау не деп сұрағанда, жаңағы бұл еш нәрсе деп ата анасы айтқанда, бала айтқан екен, бұл пілді жұтып алған жылан. Пілді жұтып алған жылан. Сонда ата анасы, ой, миға қонбайтын дүниені айтады екенсің, жылан пілді қалай жұтады деп не істеген, баланы тұншықтырған. Сурет салмай ақ қойшы, сала алмайсың, сенің қолыңнан келмейді деп. Сонда бала өмір бойы менің қолымнан сурет салу келмейді, менен сурет шықпайды, сурет сала алмаймын деген наным сеніммен өскен. Бірақ кейін түбі бала бірақ бәрібір суретші болып кетеді. Бірақ сен сурет сала алмайсың, сен үшін мүмкін емес деген наным сенімді қалдырған, кедергі келтірген оның ата анасы болып шығады. Тура солай біз не істейміз, жанымызға өзімізбен бірге параллельно келген жандарға кедергі келтірмейміз. Олардың өзінің болмысын ашылуына, адам ретінде тұлға болып қалыптасуына біз не істеуіміз керек? Себепкер болуымыз керек. Себепкер ғана болуымыз керек. Бір орында отыра алмайтын баланы, Миланы, суретке беріңіз. Өйткені сурет бір орында отырғызады. Оны тынымсыз баланы керісінше беру керек қой. Тынымсыз адам медитациямен жұмыс жасау керек. Тынымсыз адам болады ғой, жыбырлақ, отыра алмайтын, тамақ ішкенде де жыбырлап отыратын, мынау ұйықтаса да жыбырлай беріп, ұйықтағанда былай аунайды, былай аунайды, сондай адамдар. Яғни жүрісі де тынымсыз, мазасыз, ойы мазасыз. Ондай адамдар үлкендер де, кішілер де айтып отырмын. Бұлар тынып тыныш бір орында істейтін жұмыстармен айналысу керек. Мүмкін тігінмен, мүмкін суретпен, мүмкін компьютердағы жұмыс жасау, компьютердағы кітап жазу, сондай дүниелермен, иә, сурет салумен, яғни бір орында отырғызып қоятын дүниелермен бейімдеу керек. Ал керісінше үндемейтін адамды, үндемейтін кішкентай балаларды тынымсыз үйірмелерге беру керек. Бассейн ба, домбыра ма, күрес па. Домбыра жаңағы керісінше бірінші орынға кетеді. Күрес па, жаңағы тайквандо ма, әлде мынандай гимнастика ма, сондай дүниелерге беру керек. Егер қызым үндемейді, тұйық, жуас десеңіз, сондай жақсы ма? Ал
керісінше мазасыз адамдарды, мазасыз балаларды тып тыныш отырғызып қоятын дүниеге беру керек, үйірмелерге беру керек. Олар сурет, домбырамен айналысу, иә, тоқыма пісіру. Мысалы мен жаз бойы қызым неге барып шықты, торт пісіру курсына барып шықты. 6 сыныпта, бірақ 6 сыныпта болса да мен курс жаңағы бердім, аптасына 2 рет курс, торт пісіру курсына бердім. Сәйкесінше қазір өзі пісіргісі келетін дүниені 6 сыныпта болса да пісіреді. Біз оған кедергі жасамаймыз. Мен булочка пісіремін, маған мынандай зат керек дейді, өзі барып алады, сгущенка дейді, анау дейді, мынау дейді, разрыхитель дейді. Мен айтамын, иә, не керек ал деймін, алады, бықстады, шашады, төгеді, артын жинайды, жинамайды, әйтеуір пісіріп шығады. Ол біреу үлкен болып шығады, біреу кішкентай болып шығады, біреуі күйген болып шығады, біреуі қатып қалған болып шығады. Қандай болып шықса да ол бойындағысын шығару керек. Бала бойындағы дүниені шығармаса, ол өскенге дейін тұншығады, ол энергия, ол ауруға келіп соғады. Бала рахаттанып ойнамаса, рахаттанып шыңғырмаса, рахаттанып күлмесе, рахаттанып секірмесе, рахаттанып аунамаса, ол рахаттанып ойнамаған ойын өскенде ойнап кетеді. Қазіргі мөлдір мен Тұрсынбектің арасында болып жатқан бұл ойын, үлкендердің ойыны. Тығылып кездесу, ешкімге айтпау, телефон жасыру, тығылып жүру, әжетхананың ішінде сөйлесу, болмаса тағы басқа қалада кездесу. Бұның бәрі үлкендердің арасында болып жатқан ойын. Это же игра. Өйткені бала кезде, кішкентай кезінде толыққанды ойын болмағаннан кейін бала мынау батпақпен ойнау, ағаштарды ойнау, жапырақты қою, өтіріктен тамақтар жасау. Қазіргі мамалар не істейді? Әй, микроб боласың, бактерия болады, ұстама батпақты дейді. Ұстатпайды. Сол құрылым топырақты, бір шелек топырақ сатып алып, арнайы ящик жасап, өзіңізге балаға жағдай жасауға болады. Өйткені мынаның бәрі саусақ моторикасы, мынаның бәрі клетка, мынаның бәрі нейрондар. Мына жерге тиген мынау память қой, мына саусақтың ұшындағы бәрі память. Бұл памяттің бәрі тікелей прямой мияға барады. Прямой миға барады. Бала мынаумен ұстау керек, көру керек, жасау керек, сезіну керек. Ол суық па, ыстық па, жылы ма, құрғақ па, жұмсақ па, бәрін сезіну керек бала. Тіпті қазір неде жоқ, ермексазбен ойнамайтын да болған оқушылар. Мектепте ермексаз қолданбайтын да болған. Бұл өте қауіпті. Балаға көркем еңбек сабақтарында міндетті түрде аптасына 2 рет, 1 рет болса да ермексазбен жұмыс жасату керек балаларға. Жасампаз бала болады, жасайды. Ол шәйнек жасайды, ол алма жасайды, ол адамның сұлбасын жасайды, ол жануардың сұлбасын жасайды, адам жасайды. Кім жасампаз емес? Мысалы, ересек өздеріңізде жасампаз емессіздер ме? Бір нәрсені жасай алмайсыздар ма? Сіздер де ештеңе етпейді. Ермексазды алыңыз да, ермексаз пластилинді алыңыз да, сіз де жасаңыз. Мынаның бәрі тұнып тұрған моторика, саусақ моторикасы. Мынау нүкте оянды ма, бітті, ми оянады, нейрондар оянады. Нейрондар оянған сайын нені алсам екен, не оқысам екен, не үйренсем екен, нені білсем екен, нені ашсам екен деп тұрады. Мынау ұйықтап тұр ма? Мынау тек қана мынау ғана жұмыс жасайды. И то тиктокқа листовать етуге, иә, мынау ғана жұмыс жасайды. Тиктокты листовать етуге. Мыналар жұмыс жасамайды. Онда не істейсіздер? Болды, мынау ми ұйықтап қалады. Жабайы Маугли мәдениетті адам. Типа современный сыртынан қарасаң, но пустота. Ол өте қауіпті біздің қазір қоғамда. Сол үшін үлкендерде, кішілерде қарамаймыз. Аламыз да, не істейміз? Жұмыс жасаймыз. Тіпті мынандай карандаштар болса да, мынау саусақтың ұшына дейін мынау жүргізу керек. Бір 5-10 минут былай жүргізу керек. Ояту керек. Және мен сіздерге бір Японияда бір документальный фильм көрдім. 109-ға келген кісі. Кәдімгідей керемет ана кісі. Ер адам. Арық, бірақ жүрісі тың. 109-ға келген. Сонда айтып жатыр, құпия не сізде дейді. Кәдімгі жаңғақ, жер жаңғақ бар ғой, орех, мынандай домалақ. Соны алады екен де айналдырып жүреді екен.
мына қолын айналдырады екен, мына қолын айналдырады екен, мына нейрондардың барлығын оятады. Түсінесіздер ма? Таспиқты не үшін тартады? Таспиқты не үшін тартады білесіздер ма? Соның барлығы нейронды ояту үшін. Таспих ұстап жүреді ғой үлкен кісілер, аталарымыз. Құр отырмайды ғой, былай жылжытып отырады. Не үшін? Жай сөйлемесе де соны ұстап былай ойнап отыр. Не үшін? Нейрондарды ояту үшін. Ұзақ өмір сүруге бірден бір себеп. Мына саусақпен жұмыс жасау. Саусақты суға батырмау, саусақпен крем жағып таза ұстау тікелей бізге байланысты, миымызға тікелей байланысты. Балалардың миының 70% мына саусақта, 30% мына жақта. Балалардың сабақ алып кетуі, бейімделіп кетуі, жақсы сабақ оқып кетуі, алғыр болуы, тақпақты жатқа айтуы 70% мына алақанда. 70%. 70% алақанға байланысты. Баламен мейлінше қаншалықты нейрон жаттығулары көп жасалады. Балалармен мейлінше қаншалықты саусақ моторикасы жаттығулары көп жасалады. Ол балалар алғыр балалар болып саналады. Ол балалар әліппені тез оқып кетеді, егер бірінші класс болатын болса. Жалпы сабақтың бәрі күшті алады. Мысалы, мен кез келген кітапты оқитын кезде әуелі нейрон жаттығуларын жасап аламын. Менің оң жақ, сол жақ миым бар, ақпаратты қабылдайды. Біреуі сурет арқылы қабылдайды, біреуі соны тұжырымдайды, яғни бағдарламалайды. Кез келген адамның миы солай. Оң жақ, сол жақ миы бар. Оны оятуымыз керек. Мынаны оятпай сабаққа кірісуге болмайды. Мынаны оятпай бірден оқы деп оқытып жіберуге болмайды. Өзіңізге де солай істеңіз. Балаларыңызға, немерелеріңізге болса да солай істеңіздер. Мынаны оятпай, жаттығу жасатып, мынаны оятып алмай, оң жақ, сол жақ миды оятып алмай, бірден сабаққа кірісуге болмайды, қабылдамайды. Оянбай тұрған ми қабылдамайды оны. Оятып алуымыз керек, сосын барып қабылдайды. Кез келген кітапты алатын кезде, мен кітапты алатын болсам, әуелі мен 2-3 минут бірден ми жаттығуларын жасаймын. Содан кейін барып тікенек шариктарым бар, сосын барып мен сабаққа кірсем. Яғни бұл біздің нейрондарымызды оятады. Содан кейін барып біз сабаққа кірсеміз. Кез келген кітап оқиды. Біреулер айтады, мен кітапты оқыдым, оқыған жоқпын, түсінген жоқпын. Түсінген жоқсыз, өйткені ми дайын болған жоқ. Миды дайындап алу керек, нейрондар арқылы, саусақ моторикасы арқылы дайындап алу керек. Сосын барып, ми дайын болғанда ғана сіз, ояусың ба, дайынсың ба, все, окей, мен сабақ аламын. Одан кейін барып сіздің алған біліміңіз, одан кейін барып алған курсыңыз, одан кейін барып алған ақпаратыңыз сізге сіңімді болады. Тез, ұзақ уақытқа дейін шыдамды болады. Сіз кітаптың барысында ұйықтап қалмайсыз. Кітаптың барысында қалып кетпейсіз, нейрондарды оятқан кезде. Кеттік, сұрақтарға жауап берейік. Жүрекшені басып отырайық, қыздар? Күндеріңіз берекелі болсын. Жадыра, сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Қыздар, жүрекше басып отырайық және бөлісе отырайық, жақсы ма? Милана, өзіңіздің сұрағыңызға жауап алдыңыз ба? Нұргүл, денсаулық жөнінде айтыңызшы. Нақты денсаулықты не жөнінде? Нақты сұрақ бар ма? Денсаулық жалпы не жөнінде? Денсаулық үлкен бір мемлекет қой, денсаулықтың өзі. Денсаулыққа не туралы? Именно не туралы? Именно не туралы денсаулық туралы айтқан сұрағыңыз келіп тұр. Жүрекше басып отырайық, қыздар, және бөлісіп отырайық. Кім тіркелген жоқ, тіркеліп отырсаңыздар, бұл рухани парақша болашақта қандай ақпараттар келіп тұрады маған, мен потоктан қандай ақпараттар келеді, ақпараттарды не істейсіздер, алып отырасыздар.